Наурыз айының ортасынан бастап енгізілген карантин режимі елді біраз есеңгіретіп тастаған анық. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев өңір басшыларына ауылдық аймақтағы жұртшылықтың осы жақта ауыл шаруашылығымен айналысып, түрлі жұмыстарды атқаруына тапсырма берген болатын. Өңір басшысы Ғали Есқалиевтің тапсырмасына сәйкес біздің ауданымызға да 3000 балапан беріліп, оны ауыл аймақта тұрып жатырған отбасыларына жеткізу қолға алынды. Біздің аудан әкімдігінің бастамасымен осындай жұмыс өткіздік. Яғни біздер ақас жауапкер шектеулі серіктестікпен келісіп мына ауданға 3000 балапан тауықтың балапанын алып келіп оның өндірістік әдіспен аналығы мен аталығы бөлінген. Біздер ет бағытында жаңағы өсіру не ет қылу үшін етке өсіру үшін аталық балапандарын алдық. Сол әншейін ауданда аз қамтылған отбасыларға, көп балалы отбасыларға тарату ұйғардық. Соны енді осы жұмысты ауылдық округ әкімдерінің қатысуымен, ауыл шаруашылық бөлімінің қатысуымен ұйымдастырдық. Бұл жұмысты жүзеге асыруда Байтерек азық түлік дүкендері жүйесі басшысы Омаров Айбек көп көмек көрсетті. Яғни ол арнайы сол балапанды әкелген күндері қолайсыз болды, жаңбыр салқын болды. Енді сол балапанды шығынға ұшыратпай арнайы автокөлігін оның жанар жағармайын бөліп. Облыс орталығынан жеткен балапандарды 13 ауылдық округтің халқына тарату жұмыстарын әр ауылдық округтің әкімдері қолға алып, әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасылар мен көп балалы жанұяларға таратқан болатын. Бұл жұмыстар алдағы айларда да жалғасын табады деп күтілуде. Тамыз айын аяғы, қыркүйек айының басында келісіміміз бар. Тағы осын қайталаймыз, осындай акцияны бұнда қала тұрғындарына жеткіземіз. Қала тұрғындарының арасында да осы балапанды алып асырауға ниетті тұлғалар бар, отбасылар. Осы айтылған уақытта осы жұмысты тағы жалғастырамыз деп жоспарлап отырмыз. Осындай жұмыстар Пугачев ауылдық округінде жүзеге асырылды. Жалғыз бастана жергілікті басшылардың көптеген балапан бергенін айтып отыр. Қай жағынан алсақ та бізге үкімет қарасып отыр дейді. Көп балалы анамын, жалғыз басты. АСП алғаннан бері үкіметтен жақсы көмектер алып жатырмын, Құдайға шүкір. Акиматтың қыздары да, мектептің кісілері де ешқандай көмексіз қалдырып жатқан жоқ. Жалғыз басты екенін сезіндіріп жатқан жоқ. Мына енді сәуір айында көмек ретінде 30 балапан берді. Ол балапанның 5-і өліп қалды, бірақ 25-і енді тірі. Құдай қаласа, енді қыстың күні балдарының тамағы болады. Өңірлік жобаның Пугачев ауылдық округінде қалай жүзеге асқандығын ауылдық әкім аппаратының мамандары айтып берді. Ағымдағы жылдың сәуір айында Бөл ауданының ауыл шаруашылық бөлімінен біздің Пугачев ауылдық округіне 225 балапан берілген болатын. Осы Пугачев ауылының аз қамтылған көпбалалы отбасыларына сол балапандар таратылған. Ол отбасылардың санына қарап біз тараттық. Жоғарыда айтылғандай, ауданымыздың 13 ауылдық округінде балапандар бөлініп жеткізілген еді. Түсіру тобымыз Ақсу ауылдық округінде де болып, бұл жұмыстардың қалай жүзеге асқандығын көріп келді. Акиматтан 15 балапан беріп, акиматқа рахмет, беріп жатқандарына. Соны асырап бағып жатырып, бәрі де түгел, 15-інде әйтеуір енді өсіріп, оның пайдасы күзде көреміз. Енді өскенде уже сол ет қалтып жеуге. Семьямда екі қызым бар, балам армияда. Сол осы жағдайымыз, басқа не айтамыз. Сіз жұмыстасыз ба? Иә, жұмыстамын. Қайда жұмыс жасайсыз? Школда сторож болып жасаймын. Бұл бір жағынан ауылдағы тұрғындарды қолдау болса, бір жағынан еңбекке шақыру дейді ауылдық әкім аппаратының қызметкерлері. Осы ағымдағы жылдың сәуір айында аудан әкімдігінің тапсырмасы бойынша осы ауылдық жерде тұратын аз қамтылған көп балалы жаңағыдай жалғызбасты отбасыларға
осындай бір мына балапан таратып өздерінің жаңағыдай жағдайларын жақсартуға көмек беру жөнінде тапсырма берілген. Сол бойынша біздің ауылдық округте округке 190 балапан үлестірілді 13 отбасына. Бұл жоба алдағы айларда да жүзеге асырылмақ. Бұл жол тек ауылдық округтің тұрғындарын ғана емес, қалалық тұрғындарды да қамту қолға алынған. Өтепберген Қарасай, Майя Мирова, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагөжиев, Қарашығанақ телеарнасы.